Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын, бәйлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз сені құтқарған басыңнан ба деп аталған бізім радио беруімізден. 2023 жылда Ясиялқа политика тармағында амаламаларды таралтуға Қарашай Шеркеш Республикасының бюджетінде қараланған амалардың ортақ өлшемі 110 миллион монет болаяқ. Мұннан алдын жазылғанға көрем, Қарашай Шеркеш Республикада Ясиялқа политикасының комплексі өрлену программасының қалыбында регион для молодых конкурсында қатнасуының тамам бойынша республикада 57 миллион монет алынаяқ. Оны таралтуы 2023 жылда Ясиялқа орталығыман ұзғырлаяқ. Ақшамалары Ясиялқа орталығының түзілігіне, ем өрленуіне, кооперативлі университеттің түзілігіне, ем өрленуіне, туризм тармағында специалистлерді әзірлеу орталығында, программалау мектеп түзілігіне, өз ырқылықтың өрлендіру республикалық орталығының түзілігіне, білімлендіру тренингілерге қалынаяқлар. Енді де 33 миллион ақша республикаға Россия Федерация субъектілерінде инфратүзіліс блок Ясиялқа политикасының комплексілі өрлендіру программа бойынша алынаяқ. Бұ ақша амалары республикада Ясиялқа орталығын түзуге, ем өрлендіруге тұспарланаяқлар. Айрым айтқанда 880 квадратлы метр майданы болған меканның реконструкциясына, ем құрылысына қаралынады. Орталықта епшілікпен, өнершілікпен, интерактивті активлі оқуман қарлай үшін 50 іс орынға ярастылған коверинг арлық болаяқ. Оннан басқа 18 миллион монет Ясиялқа проектілерінің саулай россиялық конкурсын ұзғаруға майданларды сайлау бойынша Росмолодеж конкурсын тамам бойынша алынған. Ақшамалары Қарашай Шеркеш Республикасында юртында грантлық конкурсларды ұзғаруға тұрспадыланаяқ. Орамыңнан озайым янсарай, алтын оққа созайым янсарай, алтын оққан алтайланып шашпауымыға байлансын янсарай. Орамыңнан озайым янсарай, итің барым қаппаға янсарай, бірде амал таппайсым ашық терезе аппаға янсарай. Юрге тейік, кетейік, янсарай, ямғыр яуса не тейік, янсарай, оны қаршын күлмелуден елға шаттыр етейік, янсарай. Орамыңнан озғаман, янсарай, орайда шалып кеткемен, янсарай, қарай аулық қолға алып, қарғағандай неткемен, янсарай. Орамыңнан озайым янсарай, алтын оққа созайым янсарай, алтын оққан алтайлансын, шашпауымыға байлансын янсарай. Алтын оққан алтайлансын, шашпауымыға байлансын янсарай. Қарашай Шеркеш Республикасының зегінде балалар үшін республикада саниат ұсталары мастер-класслар ұзғардылар. Амалама «Новая передвижничество» художествалы яраклаңдыру программасының қалыбында ұйғынланған. Ол Россия Федерациясының Маданият Министерствасының маданиятын өрленуі ем интеллектуалық байрылықты қоршалу ортақ мілетілік фондының Қарашай Шеркеш Республикасы білімлендіру и министерствасының Қарашай Шеркеш Республикасының маданият министерствасының демек өтімен ұзғарлады. Мастер-классларды, ем дискуссияларды саниятын алдышы әрекетшілері, Несинклер атлы Россиялық саз академиясының фортепиано кафедрасының профессоры, Россия Федерациясының сыйлы артисті Юрий Богданов, ем суретші Сергей Андреякиннің акварель мектебінің оқытушысы, Москваның суретшілер союзының ағзасы Сергей Чернышов ұзғарадылар.
Қолымызда тоста қай, іші толы арақы. Тыңласаңыз, қардашлар, менде ауыз сөз барды. Солсы асты салғының, ырыс қысы көп болсын. Қайғы қаста өбілмей, көңілі таудай тоқ болсын. Май елінде елпілдеп, насып кірсін үйіне. Мың елларды яшасын, ойнай күлей сүйіне. Бау еместей бақтысы, иілсінде асылсын. Барар елер елына, сауле нұрлар шашылсын. Көтеріңіз тостақай, тойымызды баслайық. Саулық болсын, қардашлар, бал бозасын тартаяй. Саулық болсын, қардашлар, бал бозасын тартаяй. Сочи қаласында 16 октябрьден 22 октябрьге дейін Сочи 2022 Саулы Россиялық Ден Қарулық спорт фестивалі ұзды. Ол 2014 елдағы Олимпиадағы құрылған бархатный сезоны қала отелінің ерінде ұйғыланады. Фестивальде таяныш еру аппаратлардың зарылануымен сақат әдемлер Россияның 52 регионынан 400-ден артық әдем қатнастылар. Олардың 42-сі коляскалар пайдаланадылар. Сочидің аэропортында Энтемір йол вокзалында оларды волонтерлар йолықтылар. Сынасылар дарстан, стол теннистен, еңіл атлетикадан, шахматлардан, ядра атыстан оздылар. Оннан басқа фестивальдің қатнасушылары үшін түрлі мастер-класслар оздылар. Мәдениет амаламаларды ұйғыладылар. Сүйгін олимпиада озған Роза Хутор таулы курортлық йоқламаға амал таптылар.
Бәлі елдастар сөйлетің лағыз Магомед Утинисовтың «Яшау суы» деген ятлауы. Көресе мен толқынлар ман арымай, ынтыла ман суға қарсы бармаға, керу яққа аға болса қобан су, термілі мен құлаға яғына. Мұрадыма етер мен ме білмеймен, толқынларын еңер мен ме қобанның, шалыса ман бірде ярдам ізлеймен, қобан суым не бе қаты ағының. Теріс елға түстіме деп ойлайман, неге қарсы мен ялдайман толқынға, бұрылайым, ең гізейім ағынман, еңіл болар судың аққан яғында. Егер юссем судың аққан яғына, ешбір орау болмаяғын сеземен, өз ойыман яшамағын дүнияда, яшау көркін сезбеегін білемен. Мұрат еткен еңіл яшау таппаға, юссін яшау су аққан яғына, ойланмайман бұрылмаға артыма, күрес күші сөнмесін ау ясқанымда. Yes,
өз басымын киесін ол білмеді. Қанды төгу әдем көңіл деген дай. Ешбір заман құлағына үзмеді ай. Бәлі ұлыслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.